Домофонды қашықтықтан ашуға болады. Лифтінде күтіп тұрмай, алдын ала шақырта аласыз. Астанада осындай тың технологиялар қойылған көрме ұйымдастырылды. Ондағы жобалардың кез келгенін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында кеңінен қолдануға болады. Қазір саланы цифрландыру жұмысы басталып кетті. Бірінші кезекте коммуналдық шығындарды азайтып, көрсетілетін қызмет сапасын жақсартуға мән беріліп отыр. Назерке Әбдірахманқызы рет-ретімен баяндайды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында қолданылатын небір цифрлық технологиялар енді біздің елімізде де енгізіліп жатыр. Отандық өнертапқыштар бір қатар жобаларды ұсынуда. Соның бірі Smart КСК мобильдік қосымшасы. Оның көмегімен пәтер иелері кооперативіне төленген қаражат қайда жұмсалғанын біле алады. Коммуналдық төлемдерді де сонда төлеуге болады. IT мамандар мұнымен шектелмей ақылды үй жобасында жасаған. Оның тиімділігі сол, сіз үйде болмасаңыз да домофонды қашықтықтан аша аласыз. Тіпті лифтіні де шақыртуға болады. Бастысы мобильдік қосымшаны пайдалану тегін. Мысалға қонақ біреу келсе, сіз басқа жақта болсаңыз, сіз сол жерден аша аласыз. Яғни ол барлық жағынан жасалған. Яғни лифтіні ол сол жерде мысалға далада келе жатқанда или домофонды ашқан кезде лифтіні бірден шақыратында істей алады. Егер адам сол қосымшаны қосатын болса. Бұл жоба қазір Астанада іске қосылды. Бізде 140 КСК қосылды. Біздің жүйеге Астана бойынша. Солармен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Сонымен қоса біз қазір Қостанайға да енгіздік. Бұдан бөлек аймақтарда ешанырақ жобасы да қолға алынған. Оның көмегімен үйдің техникалық сипаттамасын білуге болады. Бұл тек тұрғындар үшін ғана емес, мемлекеттік мекемелер үшін де тиімді. Елімізде тұрғын үйлер санын және пәтер иелері кооперативінің қалай жұмыс істеп жатқанын бақылай алады. Техникалық сипаттамаға қарап, ондағы қауіпсіздік талаптары қаншалықты сақталғанында қадағалауға мүмкіндік бар. Біріншіден, шаруашылықтар көрсететін қызметтің сапасын арттыру керек. Екіншіден, өздеріңіз білесіздер, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында қауіпсіздікті сақтау бойынша мәселе бар. Соны ескеріп, осы түйткілге айырықша мән беріп отырмыз. Сондай-ақ тарифтерді белгілеудегі ашықтықты қамтамасыз ету керек. Жоба сәтті іске асса, онда коммуналдық шығындарды үнемдеуге болады. Мәселен, ақылды есептегіштерді орнатқаннан кейін екі бөлмелі пәтердегі жылу төлемі 36%-ға дейін төмендейді. Бұл ретте шетелдік озық тәжірибелерді ескерген жөн. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын цифрландырып отырған Германия қазіргі уақытта біршама қаражат үнемдеп отыр. Онда мыңдаған сенсорлық құрылғылар орнатылған. Нәтижесінде экономикалық тиімділік 40%-ға жеткен. Біз олардан үлгі алуымыз керек. Әрине, өзіміздің отандық компаниялардың да нақты бағдарламалық жобалары баршылық. Бұл қуантарлық жайт. Асқар Жұмағалиев үкімет тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын цифрландыру мәселесін барынша қолдайтынын атап өтті. Енді жауапты органдарға бұл істі тездетіп іске асыру керек деді. Назерке Әбдірахманқызы, Ербол Дайыров, Арман Ақшабаев, хабар 24, Астанадан.